әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл береке шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін Алматы облысы Қырғауылды қыстауына келіп жеттік. Бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкерін көруге асығып, қуанышпен келе жатқанымызды жасырмаймыз. Себебі 8 бала, 22 немере, 36 шөбере бір шөпшек көріп отырған Шамшипану әжеміз биыл 98 жасқа толады екен. Ғасырға жуық жасы бар асыл әжемен бірге танысайық, құрметті ағайын. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар аға? Жақсы ма? Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Біз ғой асыларына да хабарласқан. Қош келдіңіздер. Біз әжеміз күтіп отыр сіздерді. Аллаға шүкір. Әжеміз қалай, бақуатты ма? Жақсы, шүкір. Өздеріңіз жақсыздар. Сіздерді күтіп отырмыз қазір. Онда әжемізді көрейік, танысайық ағамызды. Жүріңіз. Таныстырайын. Аман сапа. Сәлеметсіз бе? Жағдайыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Бақуаттысыз ба? Денсаулығыңыз? Жақсы, иншалла, жақсы. Сәлеметсіз, сәлеметсіздер. Аман есен, отырсыз апа. Аллаға шүкір. Құдайдың берген қуаты мен. Апа, сіздің шаңырағыңызға асығып жеттік. Осы 98-ге таяу келген апамыз бар екен, қолын алайық деп, шыны керек қуанып жеттік. Асыларына телеарнасы дегенде естіген шығарсыз. Естігем. Сол телеарнадамыз. Асыларынан көресіз ба? На телевизорды көрмейм. Бұрын молдадар айтатын сайтан ол, сайтан. Сайтан дегесін көрмей қойғам. Сонысын ұқпаймын де жөнді. Амына асыларыны көрім. Бұл әйбәт. Бәріңе не айтып отырам, дұға айтып. Ой, көп жасасын осы асыларынан шығарған деп. Өлгенде не болады, тіріде не болады, түгел айтады екен. Мына намаз оқымасам да, мына телевизорде намаз оқиды, мен де оқиым сонсын. Бұлын ораза ұстап көрмегім, ораза ұстадым. Ораза ұстап жүрсіз бе? Үш жыл ұстадым. О, бәрекелді. Үш жыл ұстадым. Біздің асыларынан берекесі сіздерде асыл әжелердің дұғасымен тұр екен ғой, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Қалай енді отбасыңыз, бала шағаңыз бәрі аман есен ба? Аман есен. Сегіз балам бар. Біреуі қайтыс болды 30-дың бесеуіне келгенде. Ұлым, жалғыз ұлым. Жеті қызым аман, жеті қызымның үбірлі шүбірлі Құдайға шүкір. Немере шүбірім, жетет көп. Қазір енді осы Алматыда жатырсыз, е? Осы Алматыда күн жылынса қайтам ба деймін, оған балжым босатпайды. Немерелерім босатпайды, қайтпа. Мен айтам, мен өліп қосым, мында ақшаны көп төлейді жерге. Жоқ, өлмейсің дейді. Алла сақтасын. Өлмейсің дейді, ой, менің өлмейтін сайтам бедім, өлім ғой дейді. Сонымен жатырмын. Енді тарихтың көзі сіздерді жатыр ғой енді, соны асықпай әңгімелесейік. Бұйырса мынау ұл қыздарыңыз дастарханның басына отырыңыздар деп жатыр. Сондықтан сол жаққа барып, біраз әңгімеңізді тыңдайық, рұқсат болса. Меліс аға, шаңырағыңызға келгенімізге қуаныштымыз. Қария деген қазына дейді ғой. Қазынаны өз төріңізге шығарып алыпсыз. Демек, ананың қадірін білетін жан екеніңізді түсініп отырмыз. Енді біз бүгін әжеміздің дастарханында кімдермен отырғанымызды бір таныстырып қойсаңыз бізге. Қош келдіңіз. Біздің үйімізге келгеніңізге рахмет. Мына кісі төрде отырған кісі мен енем. 4 жыл болды, біздің қолымызда тұрады. Қария бар, жазылған хатпен тең дейді ғой. Сол жағымда отырған кішкентайымыздан мектепке бардық, бірге бардық, бірге бітірдік, жан досым. Оның ар жағында отырған жолдасы,
Ол да бәріміз мектепте бірге оқыдық, үшеуміз. Оның оқысының ар жағындағы менің жұбайым. Семейде жүргенде үйлендік. Оның ар жағында, оқысының ар жағында отырған ең кенже қызым. Аты Балжан. Мен қарсымда отырған, мен үлкен немерем. Үлкен қыздан туған, үлкен немерем. Одан кейінгі отырған, оң жағында отырған, мен үлкен немере қызым. Екінші қызымнан үлкені. Бірінші қыздан үлкен. Одан кейінгісі, екінші қыздан кейінгі немерем, немере қызым. Одан кейін отырған, осы екеуінің аналары. Анау кішкентай менің ең кіші немерем. Жүгіріп жүрген ұл бала. Үшеу. Екі қыздан үштен алты немерем бар. Апа, Аллаға шүкір, өзіңіздің шаңырағыңызға келіп сұхбаттасып отырғанымызға Аллаға сансыз адақтар айтамыз. Өзіңіздей бұған дейінгі ғасырдың көп бөлігін көрген адамдар сирек қой енді. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін. Бірақ енді осы уақытқа дейін қалай өмір сүрдіңіз, қандай күндерді, қандай қиыншылықтарды бастан кештіңіз, әр күніңіз тарих қой, бізге соны айтып беріңізші апа. Мына совет үкіметінен қашып, әкем малды сойып, Алтай Іскекірайға көшіп кеттік. Көшіп кеткеннен кейін онда үш жыл тұрып, қайта елімізге қайттық. Қайтқанда жаяу шешем бізді сүйреп әкелді, қолымен жаяу. Екі аяқ арба мен. Әкем де екеуі. Қайта келсек, әлі аштық біткен жоқ, аш елдің бәрі. Үйімізді жағып қойған. Сонсын қайтадан шешем ауырып қалды келгеннен кейін. Жатып алды, тұрмай. Содан кейін мені бір әйел сұрап алды. Сен ана әкемнен екі баланы күте алмайсың, ана ұлды қалып қалды, мына қызыңды маған бер деп. Оның 10 баласы болған, 10 баласы түгел өліп қалған. Мына қызың құттаяқ болады маған, сен бер деп. Барғаннан кейін ол бір қызы тапты. Әйел күйеуі жұмыста бірдәді болып істеді. Зәйімкеде болдық. Мен қайта-қайта қашып келіп, әкемді айтты, қашып келсе сен босатушы болма деп. Әкем босатпайды құлып, күршек сабап. Содан кейін үш келдім, үш келгенін кейін көңілім қайтып келмей қойдым. Бір уақытта біреу келе жатыр парадпен. Сүйтсім әкемнің ағалары екен ауылдан. Мені көріп қойып, немене ұшысын, болады енді кісінің үйінде болғаның. Жетті кісінің жұмысын істеп деп. Мені оқуға да берген жоқ. Оқуға берді 13 жасымда. Екінші класса оқыдым, содан кейін оқымай қойдым. Ең ішіндегі үлкенім менмін, оқымай қойдым. Содан кейін әлгі атама айтты, давай алып кетем мені. Шелек тұтаста, жоқ үйіме бар, үйге бар, киімімді алып шығайын. Жоқ, сені босатпай қояды деп. Арбасына салып алып, мен ұрлап алып кетті. Анадар қалды сонда, асырап алған әйел қайтыс болды. Екі жасында қызы қалды, сол қызында мен уаттым. Содан кейін алып кетіп, әкемнің қолын алып келді. Әкемнің қолын алып келгенен кейін Алтай Іскекірайға әлгі үкіметтен қашып, малды сойып, әкем жалдап, көлік жалдап, сол Большевикке алып келді. Сонда болдық үш жылдай. Бізді құлыптап кетеді екі баланы. Екеуі тамаға келеді. Сонсын үш жылдан кейін қайтып келдік. Келсек үйде жоқ, түгі жоқ, аштық. Үйді жағып қойған, дым жоқ. Соны менен шешім қайтыс болып кетті. Жатты ана күштейіп кетті ғой деймін. Бізді жаяу алып кетті неше мың шақырым жерден. Әкем жалғыз қалды. Сосын жалғыз қалғаннан кейін әкем үйленді. 70-де ме, 80-де ме кемпір алды. Әкем жас. Маған әйелдің керегі жоқ, мына ұлымды күтсе болды деп, жалғыз ұлымды деп. Сөйтіп жүргенде әлгі кемпір жалғыз ұлын жеткізді.
Кейінше апа, қалай тұрмысқа шықтыңыз? Одан кейін өміріңіз қандай болды? Соны мен әкемді қайтыс болды, жетім қалдым. Оқығамын жоқ. Соны менен әкем қайтыс болғаннан кейін мана күйеуге шықтым. Күйеуге шыққаннан кейін шыққым да келмейді. Сонсын шықпайын деген соңымнан қалмай қойды. Әдей шашымды жалбыратып жіберем. Кетсін деп кетпейді, қайта-қайта келеді. Содан кейін бастық мен таныс қой деймін, екеуі бір жастаман емене. Бастық айтады, мен сені тұртарым, яғы жіберем деп қорқытты. Содан кейін қорқанымен әлі кеттейдім. Дегенен кейін оны шабан қылды, старшы шабан. Зәйімкеде болдық. Зәйімкеде неше жыл болдық. Екі үш балалы болдым Зәйімкеде. Содан кейін ауылға келдік, ана бастық айтты, мына балаларға ауру жоғат қойдым. Қайт үйге, үйге. Өзің Зәйімкеде бол, бала-шағасы мен әйелің ауылда болсын деп. Мен ауылда болдым. Сонымен күйеуім әлгі Семейдің полигонында қайтыс болды. Семейдің полигонында қайтыс болды. Оны сол районда, облыста қараған қағазын. Сонсын жіберді, осы Алматыға. Алматыда полигонынан қайтыс болды деп келді. Полигонынан өлген деп. Содан кейін жалғыз өзім қалдым. 19 жыл жолдас болдым. 8 балам болды. 8 баламен жалғыз қалдым. Жұмыс істедім. Ол кезде мынадай машина, мынау жоқ. Машина түгіл атта. Бір екі машина болды кісі тасыйтын. О машинаның өзі отпен жанады. Мынадай дөкей ағашты кесеміз қолменен. Соны сақтап сол машинаға жағады. Сонсын немене, балшық басымыз, балшық басам, кірпіш басамыз, қора сылаймыз, қора қалаймыз. Сонымен күнім өтті әкем менің. Содан кейін мені әптен біттім шаршап, содан кейін қызымның қолына келдім, үлкен қызымның қолына. Үлкен қызым қолына келіп, үйімді сатып, сол жерден үй алып, үлкен қызым қолына келіп, енді мына қызым келіп. Бұрын екі-үш рет келіп кеткем, содан кейін келмей қойған, бермейм, бармайым деп. Енді қайтайын деп жатқанда мына күйеу бала екеуі келді. Давай бізді алып кетейік деп. Сонсын алып кетейік. Ой, мен барам деген ойымда жоқ, Құдай ақында. Ой, Алла, Алланың әмірі екен. Алла мені сақтап жүрген. Сонсын айда бізге қайт деді. Жүр, біздің қолымызда бол, келесің, әкеп тастаймыз деді. Үлкен қызым селке тетісті. Қаңғырып өлме, енді кәртейғанда қаңғырып өлесің, мен күлкіге қалам деп. Өй, күлкісі күлебесін, қалмаймын. Үйге барып көйлегімді кейінде, мынадармен кетіп қалдым. Енді мында келсем, Алматы әйбәт екен, жылы, сондай әйбәт. Ылғи екі-үш күн сайын танауым қанайтын, о да тоқтады. Үш жыл болды, үш жылда ораза ұстадым. Ана телевизормен қарап намаз оқиым, Құдайға сиынам. Сіздің отбасыңыздың қандай бір ерекшеліктері бар тағы? Зәйімкеде болғаннан кейін күйеуім мен айттым, ішім ауырып барады. Енді іші толғатасың. Мен сақманшық болдым, балам болса да. Содан кейін маған айтты, сен шықпа далаға, сен толғатып жүрсің. Ішімді былай сипаймын да малға кетіп балам. Соны менен екі-үш әйелді алып келді, екі-үш кемпірді алып келіп, әлгі кәдімгідей толғаттым, бағай арқан байлап әлгі екі-үш кемпір. Содан кейін толғатып, ай, егіз саптым, ия, егіз қызды. Сонысын біреуі түсті, әлгіде екі әйелдер айтты, тағы да бар. Ойбай, ай, ішіме бала қаптап кеткен екен. Ішіме бала қаптап кетті, енді қайттым деп. Бірден жаман ойладым, егіз тапты дегенде естігем жоқ бұнда. Талық қаппын, есімді білмей. Ана күйеуім молдаға кетіп қалды, молда Зәйімкеде молда бар. Құран менен о кепті. Сонсын о келгенше білмейм есімді. Содан кейін молдадар келіп шүкіріп, әлгі екі қызды тарттым аяғыменен. Аяғымен келді. Ана қыз мынадай ғана, егізі, екінші қыз. Зорға дегенде мен төсек әкеп жатқызды. Сол Зәйімкеден сонсын бастық. Балаларға ауру жоғат қойдың деп қалаға қайтарып жіберді.
Ол өз зәйімкеде болып, біз ана қалада болдық. Айман Шолпан деп ат қойдыңыз? Айман Шолпан деп молдадар ат қойды. Одан кейінгі егіздер? Олар Айман Шолпан, ұлым ол үйленді ғой. Ұлымның әйелі егіз тапты. Қызым өзі әлгі егіз тапты, өзім егіз таптым ғой. Соның қызы егіз тапты. Үш егіз болды. Алла тағала бәріңе соны берсін. Егізден. Алла разы болсын, апа. Сіз үшін отбасының берекесі ол мен қыз болса, біз үшін өздеріңіздей асыл аналар, тек төрде жүріңіз. Сіз аман болыңыз. Ұрпағыңыздың алдында, қыздарыңыздың алдында тек бақытты жүзіңізді көрейік. Отбасылық достар деген бір тамаша нәрсе ғой. Осы үйге сіңіп, бауыр боп кеткендеріңіз көрініп тұр. Алла разы болсын сіздерге. Енді жалпы әжеміз жайлы, осы шаңырақ жайлы, достарыңыз жайлы сіздің не айтарыңыз бар? Қамажайдың үйінде осылар Алматыға көшіп келгелі, міне араласып тұрамыз, араласып. Ауылда Алагөлде Қызылашы деген ауылымыз болған, өте көрікті, сондай суы нәрлі, жері нәрлі, құнарлы, жақсы жер болған. Сол жерде өсіп өндік. Қамажай мына Семейдің қызы болған. Меліспен бірге оқығанбыз. Сон енді Қамажайдың мінекей үлкен қарты бар, үйдің қазынасы бар дейді. Мына шешесінің қолын алғалы бізде осында кеп амандасып, осы кісімен қолында болғаннан кейін келіп амандасып, әңгімелесіп тұрамыз. Бұлар біз Талдорғаннан көшіп келдік, өзі 2 ай болды. Қамажай осы шешесінің 5-ші қызы. Анасы бар адамдар қартаймайды деп, қазір мінекей осы анасының арқасында анасына еркелеп, осы немерелерін, шөберелерін осы кісінің батасын алып, бағып, қағып отыр, қолын алып. Сол енді бар осы кісінің еңбегі, бұл кісілердің сүйектері асыл ғой. Кезінде еңбек еткен, сонша баланы тәрбиелеп өсіріп жеткізген, бұндай кісілер бақыттан алар деп ойлаймын мен. Бақыт әпкемнің айтуы бойынша 7 қыздың ең бақыттысы сіз болып тұрсыз ғой, Қамажай әпке. Алла разы болсын, анаңыз төрден түспесін. Қазір осындай уақытта отбасылы болғаннан кейін анаңызбен бірге өмір сүру қандай бір рахат сезім сыйлайды? Бақытты деп ойлаймын, шешем бар ғой. Шешем бар болса, ең бақытты адам деп санаймын өзімді. Шешемен өте қызық үйде. Неше түрлі әңгіме айтады, өткен өмір баянын айтады. Біз тыңдап отырамыз қыздарына, немерелерім, жолдасым, бәріміз. Сосын қазіргі мына заманмен қатар шешемнің ойы да, қылықтары бәрі бірдей келе жатыр. Біз не ойлаймыз, тәтемді соны ойлайды. Көп үлгі береді бізге, көп айтып отырады. Ана үлкен 2 немерелерім не оқуда. Олар бәрі тыңдап отырады. Шешеміз не айтады онда? Көп семьядан шыққанбыз. Мен ортаңғы қыз боламын. Көбі қыздар бәрі жан жақта, көбі Қырғызстанда, Семейде. Жұмыста бәрі. Немерелер 22 немере бар тәтемде. 22. 33 шөбере бар. 36 бол. И бір шөпшек бар. Өте бай мен апам. Иә. Өзіңізді байқап отырсыз, қандай қиын өмір болса да, сонда да бой бермейді. Бәріне де. Мұнда келгенде өте қуанып жүр. Бұрын келуім керек еді Алматыға. Қандай жақсы, қандай жақсы жер, адамдар қандай жақсы деп. Апамның қандай қасиеттерін өзіңізге көшірдіңіз? Шыдамдықтылық бәрін. Жолдасымен жақсы бол, бетіне қарама, сен әйел адамсың деп сөйтіп бәрін айтып отырады. Үй болғаннан кейін сондай бол, сонда не айтса да еркектікі дұрыс деп осындай ана кітапта не жазылады? Мұсылман кітапта. Қарап отырсаң, бәрі сол тәтем тура тірі кітап жүрген. Бәрі содан айтылады, рас. Құранда да солай жазылады, бәрі кітаптан да оқисың, бәрі шешем айтқан ақылдары бәрі өте дұрыс. Айтады ғой, қазақтың несі бар ғой. Ана жұмақ шешелерін аяқ астында деп. Ол рас екен. Кілті шешесін аяқ астында
жума хабаратын келип деп. Сүйтүп тадемди бәрі жақсы көрет. Немерелер ойнайды мында кеп. Өзі орысша да сөйлейді арасында, өзі сенбей жақтыкі ғой. Не орысша да сөйлейді, өлеңді айта айтады. Өсіп отырамыз. Өте қызықты тадемиде болған. Енді өзім туған жеріме кетем. Анда да қыздар күтіп отыр. Қанша балашаға немерелер деп, мына қыздар жібергісі келмейді. Не үйреніп қалдық. Қимаймыз тура. Действительно жақсы. Ана болған жақсы екен. Апамның жанынан қалмайтын ең жақсы көретін немересі сіздің қызыңыз Балжан екен. Балжан, өзіңнің біздің әжеміз жайлы, өзіңнің әжең жайлы қандай пікірің бар, қандай ойың бар? Мүмкін біз білмеген қырлары бар шығар апамыздың. Жаңа енді апамның көптеген әңгімелерін тыңдадыңыздар өздеріңіз. Оның бәрі қазақтың тарихы деп білуге болады. Өйткені сол ашаршылық заманын алып қарайтын болсақ, немесе жаңағы екінші дүниежүзілік соғысында болды ол кісі. Және де Семей полигонына байланысты көптеген өзінің өмірбаянында оқиғалардан бастан өткізді оқиғаларды. Енді бізде былай кітаппен оқитынбыз, бірақ оны соншалықты мен әсерленгенді енді осы апамнан жаңағы сездім. Өйткені енді өзің көзімен көрген нәрсе ғой бұның бәрі. Апам жаңағы айтқан кезде мен өзім қатты әсерлендім. Және де апамнан мен көп деген ақыл үйрендім, шүкір деп айтам. Осындай Алла Тағала осындай апама осындай жас бергеніне, және де ол кісінің осындай көп деген сауап алып жатқанына. Және де осы кісі біздің де осы дінімізді жақсылап қарауға, мән беруге, тілімізге, мысалы қазақша көп сөйлеуге осындай бір себепкер болды деп ойлаймын. Өйткені осы жаңағы орталық мешіттің сайтында, интернет жүйесінде көп жаңағы мәтіндерді оқимыз. Соның ішінде, мысалы, апамның да көп айтатыны сол кітаптарға сәйкес келеді. Мысалы, ол кісі айтады, ешқашан ешкімде ренжітпе дейді, осы ренжітсең барып кешірім сұра, тату бол деп, адамның көңілін, жаңағы жүрегін ауыртпа деп. Мысалы, пайғамбарымыздың, саллаллаху алейхи вассалям, соншалықты адамдар туралы жақсы ойлауы, жақсы жаңағы қарым-қатынастың үлгісі болып келеді ғой. Мысалы, бір кісінің кешеде осытып оқығанымда, бір жаңағыдай адамдармен өтіп бара жатқан кезде бір жаңағы өліп жатқан қара ит, жаңағы ит жатады. Адамдардың барлығы бүйтіп есінен желкеніп бүйтіп өтіп бара жатқан кезде ол кісі ана итке қарап, иттің тістері қандай аппақ деп айтқан сөзі мысалы. Ол соншалықты, сондай әр нәрседен жақсылықты көре білу деген өте маңызды екенін. Осы жерден мысалы мен осы апам арқылы, енді апам себепші, бірақ апам арқылы мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям қалай істегенін мысалы көріп, қазір көп деген мысалы біздің көзіміз ашылып жатыр сол нәрсеге. Енді апа сияқты осындай қарттар көп болсын әр өмірімізде. Ол апа енді көп нәрсесінің негізі былай айталмағанда шығар, бірақ мен кешке дейін осы үйге асығам, осы апамен жаңағы күндегісі, күнделікті өмірі бізге деген бір сыйлық. Ол кісімен жаңағыдай бір ақыл сұрасам да дұрыс айтады бәрін. Ол деген Алладан бізге сыйлық. Осындай қарттарымызды жақсы сыйлап, бағалап жүрейік. Жаңағыдай шынымен де көп адамдар қазір қарттар ауылда тұрады, жас жанұялар бөлек тұрады. Мен ойлаймын, бірге тұрған өте жақсы деп, өйткені сол жерден, яғни кішкентай балалардың жаңағы қарттарға, ата-анаға деген жаңағы жылулығы, мейірімі, сол жерде бір-біріне деген үйреншіктігі осы жерден байқалады. Және де мүмкін сол кезде жаңағы қарттар үйіндегі адамдар да аз бола ма екен деп ойлаймын. Өйткені қазіргі уақытта да мысалы ол жерде адамдардың саны көбейген өз көзім жаңағы жетті. Ол өте өкінішті. Ол дегеніміз бәрі сол жанұядағы тәрбиеге байланысты деп ойлаймын. Ал апалар жақсы онда. Апа аман болыңыз. Жақсылыққа келейік. Қайтайын деп отырмыз. Құдай қаласа. Алла Тағала бастарыңа амандық, дендеріңе саулық берсін Алла. Бала шағаң өсіп өніп өзіңе мейірімді болсын. Ұзақ өмір берсін, мол бақыт берсін. Алла Тағала
қосағың мен қосағар, айдай толыңдар, ақылдай болыңдар, тілегім сол, бақытты ғұмырлы болыңдар. Әмин ол. Алла разы болсын, апа. Міне қадырменді ағайын, біз тағыр береке шаңырақпен танысып, жүзге таяған аяулы анамыздың ақ батасын алдық. Әр қазақ дәл осындай баталы, берекелі аталы болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.